Стоп рецидив акциясы Жітіқара қаласында өтті. Басты мақсат – соттылығы бар адамдар мен полицияда есепте тұрған азаматтар арасындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу. Аталмыш іс-шара бұрынғы немесе шартты түрде сотталғандарға арналған бос орындар жәрменкесімен біріктірілді. Толығырақ тілші бейне материалында. Қадырбек пробация қызметінің есебінде тұрғандардың бірі. Қазір ол шартты түрде мерзімнен бұрын босатылуда. Ол өзінің кінәсін түсініп, түзету жолына түсті. Жергілікті жұмыспен қамту бөлімінің көмегімен өз ісін ашып, кәсібін дөңгелетіп келеді. Жітіқара ауданында пробация қызметінің есебінде тұрамын. Қазақстан Республикасының 188-ші бабы, 3-ші тармағы бойынша сотталғанмын. Мерзімді өтеу кезінде түйін жасап, күнәмді толықтай түсіндім. Қазіргі таңда жеке кәсіп ашып, шартты түрде мерзімнен бұрын босап шықтым. Бұл бірегей жоба Жітіқара ауданының прокуратурасымен ұйымдастырылып отыр. Статистикаға сүйенсек, аудандық пробация қызметінде барлығы 100-ден астам адам есепте тұр. Көбінесе бұл шартты түрде мерзімінен бұрын босатылған адамдар. Акция барысында прокуратура қызметкерлері пробация қатысушылармен жиын өткізді. Сонымен қатар оларға жұмыс тауып, өмірін жақсарта алғандар туралы мотивациялық фильм көрсетілді. С января текущего года по инициативе прокуратуры Кустанайской области. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап, Қостанай облысы прокуратурасының бастамасымен «Стоп рецидив» ведомства аралық жоба әзірленді. Бұл жобаның мақсаты – қылмыстық құқық бұзушылықтардың алдын алу, және қылмыс деңгейін төмендету. Соның ішінде қайталап қылмыс жасау болып табылады. Бүгін біз есепте тұрғандармен түрлі шаралар өткіздік. Онда мемлекеттік, сондай-ақ құқық қорғау органдарының басшылары сөз сөйледі. Барлық түйткілді мәселелер анықталды. Бүгінгі таңда әрбір есепте тұрған жандардың мемлекеттік органдардың барлық өкілдеріне жүгінуге мүмкіндіктері болды. Акциядан кейін оның мүшелері түйіндеме жасап, өзіне қолайлы жұмыс табалды. Соның өзінде ауданда 119 білікті жұмыс орны бос тұр. Пробация қызметті соттылық бар адамдарды қоғамға қайтару бойынша ауқымды жұмыс жүргізуде. Мамандардың айтуынша, аталмыш жоба өз жемісін беруде. Алдымен 2023 жылы 6 адам жұмысқа орналасса, өткен жылы пробацияның 15 қатысушысы өз ісін тапқан. Жітіқара ауданының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі пробация қолданған адамдарға әлеуметтік құқықтық көмек көрсетті. Біздің қызметіміздің негізгі бағыты жұмысқа орналасуға жәрдемдесу. Ағымдағы жылы барлығы 15 адам өтініш білдірді. Оның ішінде 8 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. 2 адам қоғамдық жұмыстарға жіберілді, ал 5-еуі жұмысқа орналасудан бас тартты. Сондай-ақ жұмысқа орналасуға жәрдемдесу мақсатында әр 90 сайын арнайы жәрменке өткізіледі. Жалпы жұмыс бақылауда міндетті түрде өз жалғасын таппақ. Пробация қылмыстан жазаға дейінгі жолдан өткен адамдарды әлеуметтендіру механизмі. Адамдардың қылмыстық жолды екі рет баспау үшін өңірде жүйелі түрде «Стоп рецидив» акциясы өткізілуде. Прокуратура қызметкерлері пробация қатысушыларына өмір соттылықпен аяқталмайтынын түсіндіреді. Әр сотталушы өз өмірін өзгертуге мүмкіндіктері бар. Шерхан Нұрханұлы, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы.